Саламатсыздар ма? Мен Талғар агробизнес және менеджмент колледжінің арнайы пән оқытушысы Әуесбеков Нуридин. Бүгінгі тақырыбымыз ауданды аналитикалық тәсілмен анықтау. Жер бетін пайдалануға көптеген мәселелерді шешу үшін, соның ішінде жерге орналастыру және кадастр мақсаттары үшін қолданылатын геодезиялық жұмыстардың ең маңыздыларының бірі ол жер телімдерінің аудандарын анықтау болып есептеледі. Жалпы ауданды анықтау тәсілдері үш түрге бөлінеді. Бірінші графикалық әдіспен, аналитикалық әдіспен және механикалық әдіспен. Аналитикалық әдісте аудан учаскесі жергілікті жерді, арақашықтықтарды және олардың арасындағы бұрыштарды тікелей өлшеп, одан кейінгі учаскеге нүктелерінің координаталарын есептеу арқылы анықталады. Бұл әдіс ең дұрыс нәтиже береді, себебі аудан анықтаулардың дәлдігіне тек далалық өлшеу нәтижелері ғана әсер етеді. Ауданды анықтаудың дәлдігі бірде мыңдық, бірде 2 мыңдық қателікпен сипатталады. Әдістің тағы бір ерекшелігі оны планға, сызғанға дейін анықталатындығы. Инженерлік практикада үлкен аудандарды анықтауда, әсіресе пайдалы қазбалы қорларды есептегенде ең жиі қолданылатын механик тәсіл ол планиметр болып табылады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.